Бір жастан бастап ат жалын тартып мінуге болады. Бұл тұржырыммен көпшілік келіспеуі мүмкін, алайда шығыс қазақстандық ару Жанел Сәуменова мұны дәлелдеді. Кәсіби түрде ат спортымен шұғылданып жүрген ол түрлі бәйгелерге қатысып, жүлделі орындарды еленіп жүр. Шабандоз қыз шығыстың атын Алматыда асқақтатуды жоспарлап отыр. Жанелдің дайындығы қалай екен, кім жаттықтырады? Сюжеттен көрелік. Жанел қазір 11 жаста, 6-шы сыныпта оқиды. Шабандоз қыз сәйгүліктің құлағында ойнайды. Бүгінде ол арғымақпен түрлі трюктер жасап, аламан бәйгеге шауып, жамбатады. Алдағы уақытта халықаралық жарыстарға қатысуды көздеп отыр. Америкада өтетін конкур жарысына қатысқым келеді. Конкурист атану арманым. Жылқыға деген құштарлығым шексіз. Кәсіби түрде шұғылданып, үлкен жетістіктерге жетсем деймін. Тағы бір арманым ветеринар болу, жануарларды емдегім келеді. Жанел бұған дейін басқа да спорт түрлерімен айналысқан, алайда тұлпар тізгіндеуге қызығушылығы күн санап артып, кәсіби түрде айналысуды қолға алған. Өнер, қайрат спортының денсаулыққа пайдасы мол. Бұл шығеттер ғатаяды, денеңді түзі ұстауға да көмектеседі, дейді жас шабандоз. Гимнастика мен де шұғылдандым. Алматы Астана қалаларына барып, жүлделі орындарды елендім. Кейін маған анам ат сыйлады. Біртіндеп тұлпар тізгіндеуге көшкен соң, гимнастиканы тастап кеттім. Сөйтіп үлкен бәйгелерге қатыса бастадым. Бір қатар жарыста бақ сынадым. Бұрымдыны бұл спорт түріне баулып жаттықтырғанда анасы Александра Ден атпен кедергіден қарғуды үйретіп, қорқынышын жеңуге көмектескен. Қазір Александра Жанелден бөлек 4 жасар ұлында атқа мінуге үйретіп жүр. Қазір Алматыда өтетін жарысқа дайындалып жатырмыз. Жанелмен 4 жасар бауыры барады. Ол да ат спортымен шұғылданады. Бауыры 3 жастан бастап 5 жасқа дейінгі балалар өнер көрсететін байқауға қатысады. Жылқы позитивті энергия беретін ерекше жануар. Онымен қарым-қатынас жасағанда балалар оңалту процестерін жақсартады. Атпен жаттығу жасау қажетті моторикалық дағдыларды қалыптастырады. Сондықтан балалардың жастайынан атқа мінгізіп, үйрету маңызды. Былтыр Жанел Сәуменова цирк әртісі Мұрат Мұтырғановтың байқауында жүлде алған. Алдағы уақытта да ел даңқын асқақтатамын, дейді ол. Әзірге Айдар қызының айтар ақпараты осы. Кешкі жаңалықта жүздесейік.